Өңірде жас хоккейшілердің ата-аналары шу шығарды. Дауға себеп Олимп спорт мектебіндегі мұз қатырғыш құрылғының істен шығуы. Салдарынан облыс намысын қорғайтын жас спортшылар тыңғылықты дайындала алмай жүр. Тақырыпты қос тарапты тыңдаған әріптесім Ботагөз Сахитжанова тарқатады. Олимп балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі 2018 жылы қолданысқа берілген. Мұнда 362 бала жаттығады. Оның ішінде 130-ы шайбалы хоккей, 165-і мәнерлеп сырғанау. Өзгесі шорт-трекпен айналысады. Күн сайын мұз айдынына шығатын балалар қазір бағытынан жаңылып қалған. Себебі мұз суға айналып ағып кетті. Қатыратын құрылғысы істен шыққан. Аппаратын сынып қалуы жыл сайын қайталанып келе жатыр. Соның салдарынан бізде қаншама бала тренировкаға қатысалмай қиналып жүр десе болады мысал үшін. Балаларымыздың жаттықтырушысы өте жақсы, өзімізге ұнайды. Осы екі жылдан бері жақсы жаттықтырушылар келді. Бірақ міне қазір естіп тұрғанымша 14-ші жылғы балалардың жаттықтырушысы кетіп қалып тұр. Бұл үлкен мәселе, өйткені балаларымыз міне қазір спортқа қадам басқан балалар ертең болашақта біздің Қазақстанымыздың үмітін ақтайтын спортшылар болуына әбден мүмкін. Егер де жақсы жаттықтырушы болмаса, ол түптен тамырынан кесіледі деген сөз. Ал спорт мектебі бұл оқылықтың орнын толтыру үшін кешен алдына мұз қатырып қойған. Қазір шағын жаттығуды осында өткізіп жүр. Әрі өзге спорт кешенмен арада келіссөз жүріп жатыр. Бұған көптеген қаражаттың көзі керек тігін. Және де жаңағы осыған байланысты құралдардың алмастыру жағдайын күтілудеміз. Қазіргі таңда соған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Барлығы біліп отыр. Яғни бүгінгі таңда келіп кетті, өз көздермен көріп, жағдаймен танысып, жасалынатын ары қарай жұмыстарды қолға алатындығы айтылып кетті. Күрделі жөндеудің де әдемі жөндеудің де қажет етеді. Енді қазір әдемілікке балалар жаттығатын болғандықтан. Спорт мектебінің басшылығы мұз айдыны нақты қашан іске қосылатынын дөп басып айта алмай отыр. Өйткені барлығы шет мемлекеттен әкелетін құрылғыға байланысты. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.